Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайғама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Анасыз туған көріп ең қайыпты, ақыл мен мінезін өзіңе сай қыпты. Әрбір мықты ердің артында тұратын әр әйел бақытты болуға лайықты. Құрметті ару сұлулар, бүгінгі 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен шын жүректен құттықтап, сіздерге зор денсаулық, жұмыста табыс, үйде аманшылық тілеп, жүректеріңізге махаббат пен шабыт тілеп, гүлдеп жайнап жүруге тілектеспіз. Дорогие и милые наши женщины, разрешите поздравить вас с наступающим Международным женским днем 8 марта. От всей души хочется пожелать вам огромного счастья, крепкого здоровья. Самое главное, чтобы был мир над головой и в ваших семьях был уют и покой. Будьте счастливы!